Барлықтарына сәлем, достар! Сендермен Нұртілек. Қалайсыңдар? Бұл біздің каналымыздағы жаңа видео, достар. Бұл видеода, достар, мендегі сундуктарды копить ететін боламын. Сендер осы аккаунтты білетін шығарсыңдар. Бұл Нурик ГГГ деген аккаунт, короче. Бұл аккаунтта мен деген осы видеоның алдында 200 сундук ашқан болатынмын және неше, 30 ба, 40 па үлкен ящик ашқан болатынмын. Короче, мен деген сундуктарды қазір копить ететін боламын. Қалай копить етемін, соларды, короче, сендерге айтатын боламын. Олай болса, кеттік. Так, достар, видео басталмай тұрып, осы видеоның астында менің достарым тұрады. Сол достарымның каналдарына кіріп, подписаться етіп кетіңдерші, достар, пожалуйста. Сол жерде менің екі достарым конкурс жасап жатыр. Сол конкурсқа кіріп, қатысып кетіңдер. Өте күшті, мега конкурс, короче. Достар, қазір менде 162 жетон бар. Мен бірінші захват кристалл шыққан екен, мына силовая гонкада, бірақ мен ограбление ойнайтын боламын. Так, бұл осындай карта. Мен бұл картаға, так, Динамайт алатын боламын. Бұл ойында маған 20 жетон береді. Сөйтіп, мен қазір осы 162 қалай жетонды құртатын боламын. Ой, қағып кетті кішкене. Иә, достар, сендер Динамайтты және қалай ойнайтынын сендерге үйрететін боламын. Короче, келе жатыр ғой мына противник. Сол противниктің алдына қарай лақтырасыздар, достар. Былай лақтырсаңыздар, кәдімгі былай бір бассаңыздар, олар өлмейді да. Короче, оны өлтіру қиынға соғады. Біз ол үшін мына келе жатқан противниктердің алдына тастауымыз керек. Ар жақта Тара гаджетін қосты. Біз ұттық, ура! Бірінші ойын изи болды, достар. Бұл деген Уорд деген звездный игрок болды. 20, міне, удвоительмен 40 жетон берді бізге. Так, 56 сундук. Мен, достар, әдеттегідей осы қалай жинаған сундуктарды видеоға түсіріп ашатын боламын әдеттегідей. Және бізде Браул Болға мен деген Фрэнкті аламын. Фрэнк менде 16 ранг. Так, все, игроктар табылды, енді ойнаймыз. Динамайт, аналарда Леон бар, Макс бар, Фрэнк бар. Ей, Эмс тупить етіп кетті. Блин, менде, если че, ульта бар. Ультамен мен деген қатырып тастай аламын. Мына че там қуып жүр ғой. Ол Фрэнк түсті. Го да, Динамайт голдты. Так, менде қазір тағы ульта бар. Ультамен қатырып тастадым екеуін. Ой, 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 ой. Все, Эмз өліп қалмайды. Шық. Гол да. Мә, 101 нәрсе хпмен ұтып кеттім. Звездный игрокпын ғой. Так, так, бізге тағы 20 жетон, удвоительмен 40 жетон. Менде 122 жетон қалды. Және, достар, алда мен деген бір күшті бір идея бар, соны скоро түсіремін. Сендерге ұнайды деген ойдамын. Мен енді столкновениенің картасы мынандай, выживание на арене деп аталады. Так, бұл жерге мен деген Бибиді аламын. Так, айтпақшы, бізде Жеки де бар екен ғой да. Жарайды, біз Бибиді алып қойдық. Так, так, Джеки маған копить етіп бара жатқан сияқты. Так, ух, ультамды басамын. Кактусқа тіріліп қалдым. Демек, қай. Хорошо. Болды. Вау, мына жерде екі сундук бар екен. Қой, алсам мен өліп қаламын. О, мына жерде энергетик, да? Энергетик бар. Және Биби. Биби, пока. Ой. Ё-моё. Қалай кетті? Шерік, біз тағы Бибимен ойнаймыз. Және достар, біз осы қалай сундукты ашамын. Сол сундукты тезірек ашқанды қаласаңыздар, комментке жазып кетіңдер және каналға тіркелсеңдер тіпті күшті болады. Және достар, менің 1 мамыр, иә, 1 мамыр менің туылған күнім. Сол менің туылған күніме дейін 30 подписчик жинап кетіңдерші, достар, пожалуйста. 30 подписчикке маған 3 подписчик қана жетпей тұр. Бұл менің туылған күніме бір нормальный сыйлық болатын еді. Бірақ менің туылған күнімде карантин болады. Мен жалко, да? Да, мистер Би. Достар, сендердің туылған күндерің қашан? Қандай күн? Қандай ай? Ема. Мен қалай өлтірген? Сендердің туылған күндерің, достар, қандай айда? Менікі 1 мамыр. Уже кішкене ғана күн қалды. Менің туылған күніме дейін 30 подписчик жиналса күшті болар еді, достар. Оу, оу, оу. Мына жерде мистер Би. Ай, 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 ай. Да ну ебану. Так. Столкновение, ар жақта рикошет. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Опасный момент. Топ-2 нормально. 8 кубок береді бізге. Және 28 жетон, удвоительмен 56. Так, бізде 84 жетон қалды. Достар, пожалуйста, мен туылған күн менің 30 подписчик жиналса күшті болатын еді. Реально күшті болар еді. Мына жерде 8 бит. Қатпа, қатпа, қатпа. Блин, достар, қатып кетті менде, ё-моё. Так, мен Биби емес, басқа біреуді алайын. Ол картаға кім келеді? Джекиді алайын. У. Так, мында Дэрил, Брок. Достар, және сендерге осы Brawl Stars ойында қайсы персонаж сендерге қатты ұнайды? Комментке жазып кетіңдер, маған Спайк ұнайды. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Всё. Сендерге қандай персонаж ұнайды? Ол редкий ма, легендарка ма, бәрібір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ё-моё, ё. Броктың гаджеті құтқарып кетті мана. Минус 3. Біз играть снова-ны басамыз. Так, так. Мына жерде мана мен біреуді көргендей болдым, иә, көрдім. Мен қазір 8 бит мына жерден келеді ғой. Сол кезде мен оны өлтіріп тастайтын боламын. Міне келе жатыр. Ол менің бұл жерде бар екенін білмейтін сияқты. Иә. Бірақ неге ұтылып қалғанымды білемін, себебі менде Джекидің перезарядкасы 2 сағат болады. Сендер де білетін шығарсыңдар, барлықтарында Джеки бар деген ойдамын. Джекиді түсіру өте оңай. Блин, тоқта, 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 Эмз тиме. Өліп қалсам. Баллиға бар шығар. Так. 9 байып салды бізге. Эмз күте тұр, қазір мен сені өлтіремін. Өлесің, ә? Сосын мен өлем. Жоқ, все, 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 ешкім өлмейді, ешкім өлмейді. Әлі 9 байыз. Біз 2 банка. Так, бізде мына жерде энергетик бар, энергетиктің арқасында мен деген Джекиді өлтіремін. Да. Эмз күте тұр. Рахмет. Эмз. Бірақ Эмзді өлтіру че там кішкене қиынырақ болып жатыр. Мен тартып аламын да оны өлтіріп тастаймын және айналам. Так, так. Және достар, алдағы уақытта менде күшті идеялар бар. No, no. Өсінбейді, no. People. Кеттіңдер. Қысып мына жерде Пайпер. Барли, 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 Барли. Яба. Пайперді өлтірдік. Ой, хорош, 8. Да, ну. Мен қазір осы жерде тұра тұрамын, кішкене ықпалымды көтеріп алайын. Ана жерде энергетик тұр, энергетиктің қасында по-любому ана менің противнигім тұр деген ойдамын. Ол мына екі Нита. Нита, Нита, Нита. Так, кішкене қорқыныштылау. Ки, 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 ки. Тупой. Ұяты кетіп қалған ғой, топ 1. Джекимен, Джекимен. 34 жетон, удвоительмен 68. Және бізде соңғы ойындардың бірі қалды. Қазір мен топ 1 алсам, видео аяқталады. Егер топ енді 3, 4 дегендер алсам, видео аяқталмайды. Так. Міне мен бір сундукты алдым. Сундук дегенде банкіні алдым. Джин Мортисті өлтіріп жатыр ар жақта. Барли. Еще Бибиға көп жоламау керек достар. А то ол өлтіріп тастайды, білемін. Енді. Нурик ГГГ. Және достар, менде қазір барлықтарын білетін шығарсыңдар, мен қазір Асылбекпен батыл жасап жатырмын. Ол сұмдықтан менен озып жатыр. Ой-ой-ой. Сұмдықтан менен озып жатыр ол, походу. Да, ол да не сұмдық екенін білмеймін, әйтеуір ол соңғы сөйлескенде ол айтқан 100 еш болған, менде 90 болған. Қазір нәрсе. 3 адам болды. Evet. Yok, қазір өліп қалмау керек. Топ 2. Походу видео аяқталатын сияқты скоро. Қазір мен деген мына жерде 8 битті күте тұрайын, не істейтінін. Так, ол аңдып жүр барлығын. Опана, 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 қысылдау деймін. Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш. Блин, ана бара энергетикті өзіне алып жүр. Не істейміз енді? Не істейміз? Так, мен пока что қашып жүре тұрамын. Ё-моё, ана энергетик үнемі мына 8 биттің қасынан тұрып. Дән, мына ше. Болды, изи болды. Топ 1. Так, бізге 64, 68 жетон берді. Бізде 6 жетон қалды, достар. Олар бізге керек емес. Керек қой, бірақ ол бізге ешқандай көмек керек емес. Не кетті. Короче, солай, достар. Достар, мен осымен видеомды аяқтаймын.